олжас сейітов бақыт жолы қарама қарсы жағдайлар әдісі жан ауруын қалай бір жола жоюға болады сонымен бізде негіздер бар біз жұбаныш жанашырлық пен кеңестер жан азабынан арылуға көмектеспейтінін түсіндік кез келген жағымсыз оқиғада жағымсыз өзгерістер төрт векторда денеде эмоцияда ойда есте сақтауда қатар болатынын және олардың жадымызда терен із қалдырып ешқайда жоғалып кетпейтінін түсіндік біздің түпсанамыз бір кездері өзіміз жалдап үйретіп белгілі бір функцияларды тапсырып кейін қараусыз қалдырған бағынышты қызметшілерден тұратын үлкен корпорация тәрізді екенін білдік сондай ақ біз бұл бағынышты жұмысшылар өз функцияларын қажетсі жағдайда да қынырлықпен орындай беретінін түсіндік біз бұл бағынышты қызметшілерді қауіпсіздік және даму қызметтері деп бөлуге болатынын және біздің барлық проблемаларымыз қиындық болмауы керек жерден қауіпсіздік қызметінің ақымақ жұмысының кесірінен туындайтынын түсіндік ал енді корпорация қажетсіз команданы орындайтын осы бағынышты қызметшілердің пайдасыз тіпті зиянды әрекеттерінен зардап шекпеуі үшін не істеуіміз керектігін қарастырайық мүмкін не істеу керектігін түсініп те қойған боларсыз дұрыс шешімі сол қиындық тудырып тұрған қызметшіні табу оны жұмыстан босату не оған басқа функцияларды тапсыру сонда ғана түпсана бос пайдасыз ойларға кететін энергияның артық мөлшерде жұмсалуынан асыра ойлап қорқынышқа тым берілуден және өткенді еске түсіріп уайымға салынудан босатылады бұл біз үшін нені білдіреді біз осы әрекеттерді өз санамызбен қалай жасай аламыз тура корпорациядағыдай біз түп санамызда не нәрсенің дұрыс болмай жатқанын іздейміз теріс тұжырымды табамыз өйткені барлық проблемаларымыз соның салдарынан болып отыр өмірімізде осы жағымсыз ұстанымды санамызға қашан орнатқанымызды анықтаймыз осы ұстаным пайда болған оқиғаны жан азабынан арылу мақсатында қайта қарастырамыз сол кезде түпсана пайдасыз әрекеттер ойлар мен эмоциялардан босатылады сонымен қатар денеде, лас жасушалар мен жағымсыз энергиядан арылып жан арып, жасарады да күш қуаты артады түп тамыры болып табылатын оқиғадағы жан ауруын қалай жою керектігін үйренейік біз жан ауруын жоюдың бір әдісін зерттеген болатынбыз бұл жан азабы толықтай жойылмайынша және күйіміз эмоциялар шкаласымен өте жоғары деңгейге көтерілмейінше оқиғаны бірнеше рет қарастыру ал қазір жан ауруын жоюдың одан да күштірек әдісімен бөлісейін кітаптың осы бетін ерекше түрде сақтап қоюыңыз керек өйткені мен сізді пейнхантингтің жүрегімен таныстырмақпын мен бұл әдісті қарама қарсы жағдайлар әдісі деп атадым немесе қысқаша айтқанда қыжы әдісі бұл әдістің мәні неде сіз ауыр жағдайға тап болған қызметкеріңізді сол оқиғаға қайта әкелу арқылы түпсанаңыздағы тұжырым мен ұстанымды өзгертесіз бірақ сіз оны оқиғаның керісінше болып жатқанына сендіруіңіз керек сонда кезінде теріс қортындыға келген қызметкер жаңа позитивті ұстанымдарды жасайды бәлкім сіз мұның қалдыратын несі бар бұл туралы жүздеген бизнес тренерлер айтады ғой және бұған визуализация және аффирмация арқылы оңай қол жеткізуге болады емес пе дерсіз жоқ олай емес қазір сізге түп санамызда шешуші рөл атқаратын негізгі нюансты түсіндіремін сіз жақын адамыңыздан айталық әженізден айырылудың қайғысын бастан өткердіңіз делік сол кезде сіз адаммен жақын қарым қатынаста болу қауіпті өйткені одан айрылу ауыр соғады деген тұжырым жасадыңыз бұл функцияны санаңыздағы бағынышты қызметшіге тапсырдыңыз да бұл жайлы ұмытып қалдыңыз ал енді осы жағдайды түзету үшін осы қызметшіні тауып онымен әңгімелесу керек оған қазір бізді ешкім тастамайтынын және жақын адамымызды жоғалтамыз деген ескі команданың қажеті жоқ екенін түсіндіру керек ал аффирмациялар не стейді? неліктен олар жеткілікті түрде тиімді емес аффирмация нақты бір бағынышты қызметшінің емес акционердің жеке өзінің сенімі болып табылады міне бар айырмашылық осыда елестетіп көріңізші компанияда бір қарапайым есепші үнемі қателеседі мысалы ол сіздің бизнесіңіз үшін табыс салығын төлеуге 10 пайыз мөлшерлемені пайдаланудың мүмкіндігі бола тұра 20 пайыз мөлшерлеме бойынша есептейді бұл жағдайда осыған жауапты нақты есепшіні тауып оны үйретудің орнына сіз күн сайын акционермен кездесу ұйымдастырасыз сөйтіп бұл кездесуде сіз оны стандартты мөлшерлеменің орнына женілдік мөлшерлемесін қолдануға болатынын табандылықпен түсіндіріп сендіресіз акционер мұны жақсы түсініп тұр бірақ қандай да бір себептермен оның компаниясында есеп ай сайын 20 пайыз мөлшерлемемен өткізіледі бұл нағыз ақымақтық солай ғой аффирмация дәл осылай жұмыс істейді сіз жаңа позитивті ойды түпсанаңызды ескермей тек санаңызға жеткізесіз сондықтан да сіз тоқылдақ сияқты мен баймын мен баймын деп өз өзіңізге шексіз қайталайсыз ал сіздің түп санаңыз бұған сенбейді тіпті бұнымен қысы де келмейді әрине бұл аффирмацияны іштей жүз бес жүз не мұн рет өз өзіңізге айтсаңыз болады бұдан бір күні сіз азда байып та кетерсіз бірақ сананың күшінің есебіне немес сананың күшімен ал қарама қарсы жағдайлар әдісі және жалп алғанда пейнхантинг әдістемесі бұл жұмысты дұрыс және туралықпен орындайды демек біз онсыз бәрін жақсы білетін әрі түсінетін санаңызға жүз рет қайталап тұқпыштамаймыз. қайта түп сананыздағы теріс тұжырымға жауапты белгілі бір қызметшіні табамыз және дәл оның өзін жаңа позитивті ойды қабылдауға көндіреміз біз бұл қызметшіні екі секунд ішінде және мәнсіз қайталаулар арқылы емес эмоциялар шкаласын және алда толығырақ қарастыратын басқа да әдістерді қолдана отырып ақылға қонымды түрде сендіреміз сегіз жасында әжесінен айрылып кейін санасында жақын қарым қатынас қауіпті деген ұстанымы пайда болған адамды тағы да елестетейік қазір ол отыз жаста әлі де жақын қарым қатынастан қорқады барлық достары оған өзгемен араласу қауіпті емес екенін қайта керісінше қарым қатынас жылы да жарқын сезімдер сыйлайтынын айтады бірақ ол бұны қабылдамайды сондықтан біз одан жақын адамынан қашан айрылғанын сұраймыз я болмаса қашан біреуге қатты сенім артқанын сұрап білеміз немесе жақын қарым қатынасқа түссеңіз қандай жамандық болуы мүмкін деп сұраймыз сонда түп сана, өзінің ақымақ тұжырымдарын бірінен соң бірін шығара бастайды да бір сәтте әжесімен болған оқиға пайда болады ол немересінің бар қателігін қылығын кешірген қолдап көмектескен әрі еркелеткен әжесінен айырылудың қаншалықты ауыр тегенін айта бастайды байқадыңыз ба тіпсанадағы жақын қарым қатынастан қорғауға жауапты белгілі бір қызметші байланысқа шықты ал енді біздің міндет осы қызметшіні қайта сендіру бұл үшін не істеу керек біз бұл қызметшіге әженің әлі де тірі екенін сезіндіруіміз керек бұл абсурд болып көрінуі мүмкін бірақ менің түсіндірмелеріме мұқият ден қойыңыз бұл қызметкер жай ғана әжені тірі деп елестеткенде барлық қаруын түсіреді ол қарым қатынас қауіпті деп ойлауды доғарады тұйық болмай босансып зиян тигізуін тоқтатады яғни қарама қарсы жынысты адаммен араласа бастайды өзгенің жан дүниесіне қызығушылық танытады ол барлық қисынсыз нанымдарды көзқарастарды дене блоктарын жағымсыз эмоцияларды тастайды өйткені енді жан ауруы жоқ келесі бір нюансты көрейік сіздің қызметшіңіз қарсы оқиғаны бірден елестетіп кетпейді мұны бірнеше рет жасау керек неліктен өйткені әжесі қайтыс болғанда сегіз жасар бала көптеген жағымсыз ұстанымдарды жасаған болатын алғашқы минутта ол енді ойыншық ойнайтын ешкімім жоқ деп ойлаған болар келесі минутта біреу әжем сияқты ауырып қалса оны да осылай жоғалтамын деген тұжырымға келген шығар ал кейін әжеме көбірек көңіл бөлуім керек еді оның мазасын алып абыржытпауым керек еді сонда бұл оның ұзағырақ өмір сүруіне әсерін тегізер еді деп ойлаған шығар бірнеше күннен кейін жағымсыз жағдайға тап болған ол енді қиындықтарын айтып шағымданатын проблемалармен бөлісетін ешкімі жоқ екенін түсінеді осыдан түсіндіңіз бе бір оқиғамен байланысы бар өте көп бағынышты қызметшілер болады сіз олардың әр қайсысымен жұмыс істеуіңіз керек сондықтан да түпсанаға жай ғана әже тірі деп елестет деп айтсаңыз ештеңеге қол жеткізе алмайсыз мұны бірнеше рет жасауға тура келеді сонымен қатар тек жағымсыз эмоцияларға жол беретін болсаңыз айтарлықтай нәтиже болмайды теріс пікірдегі қызметші шексіз күнкілдей беретін әрі өзінің теріс ұстанымдарынан арылғысы келмейтін болады сондықтан да қарама қарсы жағдайлар адасының тағы бір артықшылығы сіз қауіпсіздік және даму қызметтері арасында үлкен келіссөз үйімдастырасыз. дамыту қызметі жарқын сезімдер туралы ал қауіпсіздік қызметі жағымсыз сезімдер туралы айта бастайды сіз осы екі қызметтің арасында нағыз пікірталас ұйымдастырып соңында жақсылық жамандықты жеңеді деген ұлы шындыққа көз жеткізесіз қауіпсіздік қызметі бірте бірте өзінің қатал болғанын және теріс тұжырымдарын тым қынырлықпен ұстанғанын түсіне бастайды ал қызметі өзінің оң көзқарастарына сенімдірек болады нәтижесінде сіз бір оқпен екі қоянды атасыз жамандық өледі ал жақсылық жарқырай түседі алдыңғы тарауларда айтқан теорияны еске түсіріңізші естілік жамандықты жақсы етеді ал жақсылықты одан да жақсыға әкеледі енді іске көшейік нақты не істеу керек екенін егжей ек тегжейлі қарастырайық егер сол ер адамға әжесінің қайтыс болғанын елестетуді бірнеше рет айта берсек ол әжесінің орны толмаста екенін өмірдің мәні жоқ екенін айтып екі сағат бойы жылар еді сондықтан да біз дамыту қызметін параллельді қосамыз да кезекпен екі сұрақ қоямыз бірінші әжеңіз тірі деп елестетіңіз екінші әжеңіздің енді жоқ екенін елестетіңіз бұл жарты сағатқа созылуы мүмкін не бір сағат болуы да мүмкін бірақ орташа есеппен бір жарым сағат жұмсалады егер әжесі өте жарқын және орны ерекше адам болған болса онда бұл жоғалтумен үш төрт сағат бойы жұмыс істеуге тура келеді бірақ осы жаттығуды орындағаннан кейін алдыңғы тарауларда сипаттаған бірнеше теорияларымның дұрыстығын бірден байқайсыз бірінші сана жан ауруынан арыла бастайды екінші адам эмоциялар шкаласы бойынша қайғы мен апатия күйінен сүйіспеншілік парасаттылық және тіпті жадырау күйіне көтеріле бастайды үшінші барлық жағымсыз және пессимистік ойлар бір жола жойыла бастайды төртінші денесінде де өзгерістер болады бет жүзі бал бұл жайнай бастайды көзі ашылып дене қалпы түзеледі тағы бір маңызды мәселе адам сөйлеп жатқанда сіз өте мұқият тыңдап командаларды өте дұрыс беруіңіз керек бұл нені білдіреді бұл алдыңғы тарауда айтылған кодекстің негізгі тармақтарын бұзбау керек дегенді білдіреді яғни жанашырлық танытпауыңыз өз пікіріңізді білдірмеуіңіз жағдайға баға бермеуіңіз әрі кеңес бермеуіңіз керек сіз оны жай ғана тыңдап айтқанын растауыңыз керек мұнда растау деп мен нені айтып тұрмын